Салам алейкум, коллеги. Коллеги, вот в Павлодаре на перекрестке пятак собираемся. Все водители здесь, сотрудники ДПС здесь не разрешают собираться в толпу, разгонять хотят, просят разойтись по машинам. Представители городской власти тоже прибыли, немножко обсуждаем поднятие цен на ГСМ. Тарас, Чимкент, Алмата, Павлодар, водители стоят. Чуйские тоже мы здесь. Итак, весь полный, до моста. Около моста все полное. Водители становятся на отстой. Потихоньку. Не все, конечно, но становятся. Ассаламу алейкум. Мене бүгін 30-ші сентябрь. Түркістан облысы, Түркістан қаласы жолдың платный болуына байланысты бізде атсой, батысым, оралым, атырауым, ақтауым, жігіттер қолдаңдар, шыңдар, алжан ұстауыңдар. Ассаламу алейкум, атырау облысы, жігіттер бүгін 30-ы бізде Түркістанда атсой, жолдың платный болуына байланысты Түркістан халқы, Түркістан жастары жиналып отыр. Мені против бізге сотрудниктер тұр. Давайте жігіттер поддержать етіңдер енді. Түстікті. Бүгін ертең осында боламыз. Өзіміздің сәлерің өзіміз сұрап отырмыз. Сен өтіп жана заправка жетіп алайық деп. Оған барасың тағы бермейді. Тағы 40 құй болады полный. 50 литр бес деп сатып аласың. 185 сатып аласың. Платный қылу керек та, шешесі қазақтың мәжесі шамал арзанда тұру керек. 5 теңге ма, 10 7 теңге қойсын болады. Түркияда мысалы Түркияның сәлер полный сәлер құйып тұрмайды. Түркияның сәлер зор. Қандай құйып тұрасың? Тоқтап тұрсаң Түркия. Мысалы границадан кірді ма өзің? Сәлер қысаласың, кіре бересің. Шығасың, одан кейін барып қоясың. Шетелдің мәжесі болып жатыр. Осы сұрайды, қолда наразылықтар. Айтатын сөздері бар екен деп айтамын. Сөз үшін де. Бір екі адам, үш адам шығар, келесі алмайды ма болмаса? Мен жылауға сәл тұрмыз әңгімені ашып, жылауға сәл ақ қалып тұрмыз. Соның берген 10 теңгесін артып бізде берейік десе оған да көнбейді.